Атыраулық еріктілердің егісі жалғасуда. Бүгін олар тағыда 100-ге жуық отбасына қолдау көрсетіп, азық-түлік пен өзге де заттар таратты. Қайырымды шара қаладағы кәсіпкердің қаржылай көмегімен жүзеге асырылды. Көп түкірсе көл болар дегенді ұстанған еріктілер енді бастаманы өзге де қалтасы қалың азаматтар қолдаса дейді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Онсыз да мемлекеттің азын-аулақ жәрдемақысы мен айлығы шайлығынан аспайтын жалақысына күн көріп отырған әлеуметтік аз қамтылған отбасылар төтенше жағдай кезінде кімнен көмек сұрарын білмей әбден абдырап қалды. Өйткені жанұяның әрбір мүшесінің қарнын тоқ, көйлегін көгетіп отыру оңай емес. Ал осындай қиын сәтте оларға қайырымды жандардың қолдауы аса маңызды. Соны жақсы түсінетіндердің бірі атыраулық кәсіпкер Бауыржан Кенжеғалиев. Бұған дейін де қайырымды шараларды ақпараттандырмай ортасында жүретін оның осы жолы сұхбат бергендегі ең басты мақсаты мынау. Бірлік бар жерде тірлік бар дейді ғой қазағым. Енді қазір тірлік бар, тірлік үшін, тіршілік үшін осы халыққа бәріміз бірігуіміз керек деп естимін. Сондықтан мен осындай тағы да әлі де ойланып жатқан осындай жергілікті жердің азаматтарына, жеке кәсіпкерлеріне осы эстафетаға, осы челленджге ат салысып, біздің артымыздан сол эстафетаны алса екен деген тілекпін. Игі шара аясында облыстық әкімдік жанынан құрылған еріктілер де кәсіпкердің қасынан табылды. Бөлінген 1 миллион теңге теңдей бөлініп, 100 отбасына азық-түлік пен өзге де қажетті заттар таратты. Олардың болжамынша бұл көмек бір шаңыраққа шамамен 1 аптаға жетеді. Бұған тұрғындар дән риза. Қолдау көрсетіп жатқан азаматтарға көп рахметімді айтамын. Дендер сау болсын, бала-шағалардың қызығын көрсін. Аллаға разылық білдіріп жатқандар үшін рахмет көп сіздерге. Қайырымдылық челленджін әлеуметтік желі арқылы көрген өзге өңірдегі кәсіпкерлер де қол қусырып қалмаған. Қызылордалық жүрегі жұмсақ, қалтасы қалың кәсіпкерлердің бірі жағдайы төмен отбасыларға арнап бірнеше дана медициналық бетперде мен қолғап жіберіпті. Осы сияқты көмек қолын созуға ниетті жандар үшін еріктілер қолдау білдіріп, бар шаруаны өздері ұйымдастыруға сақадай сай. Қазір өңірде 150-ден астам азамат еріктілер тізімінде тұр. Қымбат Дайырқызы, Артур Ботпанов, Атырау телеарнасы.